Қала күніне орай тұрғын үй кезегінде тұрған 90 азамат баспаналы болды. Пәтерге қол жеткізгендердің қатарында Ұлы Отан соғысының ардагері Халил Ергешев та бар. Қала әкімі Мұрат Айтенов қуаныш иелерін карантин режиміне байланысты онлайн құттықтады. Ұлы Отан соғысында бейбіт заман үшін барын берген сіздей батырдың бүгін қоныс тойын тойлайтынына қуаныштымын. Өзіңізді шын жүректен құттықтаймын. Өкінішке орай әлемді жайлаған аты жаман індет басылмай тұр. Сол себепті сақтық шараларын сақтау үшін сізді онлайн құттықтауға тура келді, деді қала басшысы. Қала күні қарсаңында баспаналы болғандар қатарында 65 көппалалы отбасы, әлеуметтігі аз қамтылған 24 жанұя бар. Жалпы жыл соңына дейін тағы 1144 пәтер беріледі, деп жоспарланып отыр. Оның 300-і жұмыс істеп жүрген жастарға, 450 пәтер көппалалы отбасыға, 192-сі әлеуметтік аз қамтылған жанұяға беріледі.